барысы да әзір. 18 мартта шығарда 82 районда 33 сайлау участығы шлейшек. Ауыл халқын қуандырып. Парыққа мұқтанырлық, мұқтанырдай батырлы бетаған орындар. Зур Афанаста яңа парк түзлешек. Өз қолары білен қалфақ, сувенир міндерлер тігелер. Береді татар милли кейімлерін тігерге үйретелер екен. Татар конгресі ұстас түгерегіне дәші. НТР каналы өз ішін дәуам ете, сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз. Студияда Гүлия Ниғматуллина, қайырлы кеш. 18 марта Россия президенті сайлаулары өтешек. Елінің ең мұхим вақиғасына әзірлік түбен камыда толық қуатта бара. Екшәмбі күні шәһәрде 82 районда 33 сайлау участогы ертеңгі 8-ден ішілі башлаяшақ. Күн дәуамында түрлі шаралар ұйыштырылашақ. Бұл хақта Альбина Валиева материалында. Түбенкамда сайлау участоклары әзір, кабиналар жиһазланған, урналар һәм видео күзәтү жайланмалары урнаштырылған. 18 мартта шәһәрдә 82 ә районда 33 участок эшләячәк. Алар халыкны иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр кабул итәчәк. Бу көнне сайлау участогы урнашкан биналар ішінде медицина кабинетлары ашылачак. Мында күзләрне йөрәкне бушлай тикшертергә, түләүсез флюорография үтергә һәм қандагы шикәрне қан басымын үлчәтергә мөмкин булачак. Шулай ук ярминкәләр эшләячәк, эшмәкәрләр бәйләрне 25-30%-ка арзанрак куйырга вәгъдә итте. Мисал өчен суганның 1 килосы 8, бәрәңге 15 сумга төшәчәк. Труд ручной. У нас ничто не поставлено на поток. Конечно, возможно, это дополнительная сложность для наших работников, но в каждое изделие вложена душа, вложено сердце наших поваров, пекарей, кондитеров. 18 марта бүлекті отырға бұла сайлы участоклар бинасында фотоға түшіп, ана социаль шелтерге айдана выборы язуы білен урнаштырға керек. Акцияда қатнашушылар арасында иң көп лайк жиюшылар түрлі қиметлі призлар iPhone, iPad, фотоаппарат, фитнес-браслет, велосипед һәм башқа бүләкләрне ұта алашақ. Россия президентын сайлауларда Түбенкам шәһәренен 3000-нән артық районнан 510 кеше беренче тапқыр тауыш бирәчәк. Алар өчен дә истәлекле бүләкләр, киноға, мәдәни күңел ашу урыннарына һәм спорт комплексларына чакыру билетлары тапшырылачак. Шәһәр һәм районда узачак сайлаулар барышын сез НТР каналында күзәтте алачаксыз. Сәгать сайын телекомпания хәбәрчеләре соңғы яңалыклар белән таныштырачак. Кишке 6-да яңалыклар, ә 7-дә исә новости программасының йомғаклау тапшыру эфирға чыгачак. Карамый калмагыз. Альбина Вәлиев, Фәхри Исламов, НТР яңалыклары. Бір сағат ішінде 7 қағида бұзу ұшырағы. Рейд барышында экологлар яр бойында түсілген законсыз құрылмаларыны ашықлайлар. Қағида бойынша құйма, сорайлар сулықтан кемінде 20 метр ярақлықта түзілерге тиеш. Қамер қожалар исе әлігі территорияны өзләріні кейте. Мұндайлар административ жауаплылыққа тартыла. Шулайық күлбойларында законсыз рәуіште түзілген құрылмаларыны сүтерге деген әмір алалар. Сөздерінде тұрмасалар материалар сұтқа тапшырылашақ. 35-ші микрорайында ташландық бинаны сөте башладылар. Әлігі орын балалар бақшасы үшін құралған. Ләкен компания банкротлыққа қолы себепле түзіліш үшләрі 20 ел әлік тұқтатылан. Хазраны дауам етінің мәғнәсі йоқ. Қибатырақ шығашақ бина авария хәлінде де дей білгішілер. Бинаны сөте бітіргеннен сұмында заманша балалар бақшасы түзілешек. Ләкен қашан екені белгісіз. Яңартылған күңіл ашу орынына ашық ауада кино қарау мүмкінлігі яшьлер үшін аллея. Зур Афанас ауылында яшәүчеләр паркларында шуларны күрергә тели. Анда түзелеш эшләре быел башланырга планлаштырыла. Нечкәлекләре хакында ауыл халкы архитекторлар белән фикер алышты. Гомум җыелышта тәкъдимнәрне безнең шудыр көмәдә тыңлады. Әлігі мейданшык Зур Афанас ауыл халқының күңіл ашу орнына әуірләшек. Бұйыл мұнда парк түзірге тілілер. Проекты инде болдырылған. Бүгін архитекторлар Зур Афанас ауыл халқын оның білен таныштырдылар. Бүгінгі күнде уже моторлық мәдетіған оғашлар көсіп тұра. Қойын оғашлары, нұрат оғашлары. Алайға шаққына шықталық кетсең, моторлық кетсең, алар бүгін енді параққа мұқтанырдай моторлық мәдетіған орынлар. Шыңа көре, аны мүмкін қадылы тимейше, уатмейше сұқларға деп тақтым етілді. Яшіллікні қолдырып, парықны заманша жиһазлар білен тулландырыға. Проект бойынша яуыйты орнында шешек төтелері, балалар үшін спорт майданшықлары, урам тренажерлары орнаштырылашақ. Майданшықны яқтыртқышлар да бізе ешек. Мұнды яңалыққа ауыл халқы бик шат.
Балалар үшін, біздің Афанастағы яшаушылар үшін көп әйбірлер үлен олған. Бүтін үсінде үштіру бітірселер, біз бек шат болырбыз деп үліңіз. Яшілер үшін велосипедіні юлары керегінде. Балалар үштім зұр юлда велосипед тайырмасын үшін машина юларында. Парк пилот проект бойынша тұрғызыла. Татарстанда пространство өсеші бойынша зұр масштаблы программа түзілген. Зұр Афанас Түбенкам районында ең зұр ауылдардан санала. Онда 6000-ге яқын кіші яши. Шуңа да ішіні мұннан башларға деп қарар қылалар. Сабантуй болған жерлеріне мұнда да күшердік, парк аяқтарына күшердік, шоу айттырып, Сабантуй жері де, парк жері де, мектептегі, ортағы, спорт жерлерде бірге қосылып, парк системасына кірді. Паркның исімін әкелгенде ауыл халқаны дуслық деп отарға тәқдим ете, шынки тұрақ пунктта түрлі милләт вәкілләрі яши. Бүгінгі ұшырашу әлі соңғысы түгіл. Түзіліш ішләрі екі этапқа бөлінген. Біріншісі бұйыл башланашақ. Шәрбізнің ең ұста оңған бұлдықлы қызлары бүтін дүния татар конгресінің Түбенкама бөлігіне жиылды. Береде ұстаз деген түгерек ашылды. Әлігі мүмкінлік коммерциялы болмаған ұйышмалар үшін Татарстан хүкіметті гранты ұту ердемінде бұлдырылды. Қызлар ілік-іліктен хатын қызның үйізін белгілеген қолфақ, түшлік тігелер, шылайық сувенир міндерлер ясылар. Толырақ олдағы материалда. Шәмәхә зәңгәр тістегі қолфақ заманша шулық вақытта милі де тігілген. Бұл матурлықны еш ұстабикелер тудыра. 4-ші сыйныф оқушысы Катя ғоди фетрдан көз яуын оларлық міндер шықтыға. Мұның үшін бар тек тұқыма, інәжі, пыралон һәм клей керек. Қол ұстасы рус милетлі болса да өз қолары білен тіккен татар халқының милі баш киімін күнделік тұрмышта да киіп керге тілеуін білдіре. Хоть я и русская, но мне нравятся татарские национальные вещи. И я буду их надевать на разные праздники. Ұстаз түгәрегі бүтін дүния татар конгресі бүлмесінде өз ішін башлап жібере. Әлігі мүмкінлік Татарстан хүкіметі грантын ұту арқасында бұлдырыла. Дәрісілеріні олсу ғиния тулин ол бара. Оқытушы қызларыны қол ішләрі сірлеріне түшіндіре. Олда біз балар білен әйтігіл, ұл ештегі зорлар білен де мастер-класслар, түгәрекләр ұйыштырға әзірленәбіз. Тілеген кішілерді шақырып қалабыз. Рәхим етегіз. Мен бүгін ұстазлар түгәрегіне языларға келдім. Бірінде татар милли киімдерін түгәрге үйретәләр екен. Ұстаз түгәрегі халықлар дуслығы йұртында ол барыла. Мында 8-12 яшлік қызлар қабыл етілә. Дәрісләр һәр атнаның сейшәмбе, жұмға көндерінде күндізгі сағат 2-дан 3-ке қадар үтә. Әлбина Вәлиева, Марсель Джураев, НТР яңалықтары. Якшәмбе ісі НТР каналында бізден бөлек сізден тілек тапшыру эфирға шыға. Оның алып барушылары Василия Исмағилов білен Рустем Асадуллин, Ғайфадинова, Мәйсәрә Кәрәм қызын юбилейі білен құтлылар. Тапшыру 18 сағат 15 минутта башлана, дүшәмбе шулық уақытта қабатлап көрсәтілі. Әхәзір Татарстанда һәм шетелдерде ғұмыр итүші милләттәшләр тормышындағы мөһим вақиғалар белән танышырға вақыт җитте. Иғтибарыгызға Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Түменде татар ауылында халық өз күші білен түзіген мәшіт ашылған. Ол Ұбағай районының кіші Уват ауылы ортасында орнашқан. Халық сөйлеуі бойынша көп йыллар элек бұл орында ескі мәшіт тұрған бола. Ол болмаған вақытта да Динар Хазрат Исмағилов жетекшілігінде дини бәйрәмнәр ашлар өткәріліп барған. Яңа мәшіт 3 йыл түзілген. Башқұрт язушысы Ойгиз Баймұхамметовның «Қалдырмы әнкей» әсәрі бестселлер томғасы қойылып, татар тілінде 3000 дәне тираж білен басылып шыққан. Китапның татар шыға тәржімесін Татарстан оқытушылары сұрады. Менің китапларыны әдебиет дәрістерінде оқушыларға оқиыбыз деп, миңа хатлар язалар еді де Ойгиз Баймұхамметов. Тиражның зор үлеші оқушыларға барып ирешәшек. Қазанда язушының өзі білен де ұшырашу өткеру планлаштырыла. Ульяновск китапханасында татарларға бағышланған шара була. Китаплы яллы күнінде қатнашушылар татарлар тарихы әкиетлері, легендалары, жырлары, биулері, Сабантуй бейрәме білен танышашақ дей ұйыштырушылар. Шара 18 мартқа белгіленген. Әгер де сіздің сөйлер яңалықларыңыз, ұртақлашыр хабарларыңыз болса, шалтыратыңыз, язығыз келігіз. Фотоларына WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8-917-93-73-077. Шалтыратулар тәулік әйленісі қабыл етілі. Кешкі 7-де ісі яңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қораға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Мен Гүлия Нигматуллина сіздің білен екшәмбеге қадар сау болашам. 18 мартта яңалықтарының сайлауларға бағышланған мақсус шығарылышы эфирға шыға. Исән емен болығыз.
17 марта Твенкамда куяшлы күн, күндіз 12 түнде 8 градус алқын болашақ, атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 751 миллиметрін тәшкіл етті. Келесі отнада қоға тұршы өзгерішіз қолашақ дейсен оптиклар.